Бала қорғаны. Бір күні Аспандияр терезеден қарады да, аспан неге қара екенін білгісі келді. Аспан қара, себебі ол түнде жұлдыздармен ойнайды ғой. Сәлем, мен сендерді ғарышқа апарамын. Сол кезде Аспандиярдың қағаздан жасалған ұшағы жарқырап, оларды ғарышқа шақырды. Медина, қара, біз шынымен ұшып барамыз. Иә, Аспандияр. Ғарыштағы планеталар қандай әдемі! Міне галактика. Мұнда әр жұлдыздың өз сыры бар, балалар. Жұлдыздар жымыңдайды ғой. Олар біздің келгенімізге мәз ғой деймін, иә? Ғарышта бәрі қалай-қалай қозғалады өзі? Күн үлкен магнит сияқты. Ол планеталарды өзіне тартып тұрады. Сол үшін олар айналып жүреді. Алай қалай жарық береді? Ай күннің жарығын шағылыстырады, солай бізге жарықты береді. Сонда ғарышта әр нәрсенің өз жолы бар ма? Иә, планеталар мен кометалар өз жолымен айналып жүреді ғой, балақай. Ал жұлдыздар неге әрдайым жымыңдайды екен? Жұлдыздардың жарығы жерге жеткенде бізге жымыңдағандай көрінеді. Ғарышта бәрі соншалықты әдемі, біз мұнда ұзақ уақыт болғымыз келеді ғой. Иә, мен де қалаймын. Мен мына жұлдыздың артында жасырындым. Мен сені таптым. Енді сенің кезегің. Жарайды, қара. Сатурнның сақиналары қандай керемет! Ғарыштағы достарымыз күтіп отыр. Бірі печенье пісіріп, бірі телескоппен жол қарап тұр. Юпитердегі бұлттар қалай осылай әдемі көрінеді? Юпитер ең үлкен планета, сондықтан бұлттары соншалықты үлкен. Ғарышта кішкентай кемелер де бар ма? Иә, қарашы. Иә, вау, қандай ғажап, ол ұшып барады. Иә, ғарышта бәрі бар, тек фантазиямызды қоссақ болды. Кометалар неге осылай жылдам жүреді? Вау, қандай керемет! Иә, ғарыш өте қызық. Кометаларды гравитация тартады. Сол себепті олар жылдам қозғалады. Жұлдыздардың әрқайсысы әртүрлі түсті екен. Иә, қызыл, көк, сары жұлдыздар бар. Бәрі ерекше. Астероидтар бір-бірімен соқтыспайды ма? Жоқ, қорықпа, біз қауіпсізбіз. Жоқ, олар өз жолымен қозғалады. Ғарышта тәртіп бар ғой. Ғарышта бәрі бірге үйлесіп, әдемі көрінеді екен. Енді өз жерімізге оралу керек. Қарашы, ол ұшып барады. Иә, қандай ғажайып! Ол жерге қонды. Бөлмеге қайтайық. Медина, енді біз ғарыштың сырын жақсы түсінеміз. Иә, Аспандияр, қандай ғажап! Жұлдызша, сен не айтасың? Сәт сапар, достарым. Рахмет, Жұлдызша.